Атырауға Қытайдың шығысындағы Ляньюньгань портынан гуманитарлық көмек жетті. Жүктің ішінде күрке, төсек орын, қолға, презенке етік, күрек, су сорғыш құралдар бар. Бұл туралы Атырау облысының төтенше жағдайлар қызметі хабарлады. Айта кетерлігі, Ляньюньганьда Қытай қазақ логистикалық базасы бар. Қытай мен Қазақстан ұзақ достық тарихы бар өркениетті мемлекеттер. Ляньюньгань мен Атырау арасы алшақ болғанымен, бұл байланысқа кедергі бола алмайды, дейді Қытай тарапы. Гуманитарлық жүк Атырау қаласының әлеуметтік даму қорына тапсырылды.